Өңіріміздегі мекемелер қызметкерлеріне дер кезінде декларация толтырып, еңбек инспекциясына тапсырса, тексерушілер келіп мазаламайды. Себебі инспекцияның сенімінен шыққан мекемелерге сенім сертификаты беріледі. Құнды құжатқа алғашқылардың бірі боп, Шымкент май жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қол жеткізді. Жарты ғасырға жуық тарих бар бұл мекеме 756 адамды жұмыспен қамтып отыр. Осылайша жаңа жылдан бастап күшіне енген еңбек кодексіндегі тың бастаманы жүзеге асырды. Енді 3 жыл аралығында бұл кәсіпорында жоспарлы тексерулер жүргізілмейді. Сапалы өнім мен халықтың сүйіспеншілігіне ие болған серіктестіктің жұмысы жандана бермек. Облыстық еңбек инспекциясы жөніндегі басқарма өңіріміздегі өзге де кәсіпорындар ұжымын табыс жөніндегі декларация толтыруға шақырады. Бұл деген сөз мүлдем тексеру болмайды деген сөз емес. Жоспарлы мына іріктеу тексерулер болмайды. Әрине, бұндай, мен ойлайын, бұндай жауапкершілікке барған жұмыс беруші өзінің қызметкерлеріне жосықсыз заңбұзушылық жібермейді деп ойлаймын. Бірақ тосыннан мынау азаматтарды өтініштер болатын болса, ол тексерілуге жата беретін болады әрине.